Банк несиесі қол жетімсіз болғандықтан кәсіпкерлер қара кредиторларға жүгінеді. Олардың пайыздық үстемесі де жоғары. Бұл туралы микроқаржылық ұйымдар қауымдастығының өкілдері айтып отыр. Мамандардың сөзінше, банктер шағын бизнестің өкілдеріне қарыз беруге ынтасыз. Мұны мемлекет басшысы да сынға алған болатын. Сондықтан шағын кәсіпкерлер шығындарын жабу үшін жеке көлігін ломбардқа өткізуге дейін барады. Себебі жеке тұлға ретінде микро қарыз алу тез әрі ыңғайлы. Ал кәсіпкер ретінде банк несиесін алу қиын. Микро қаржылық ұйымдар халықтың қарыздық жүктемесін арттырды деген айыпқа осындай жауап берді. Айта кетейін, елімізде тұтыну несиесінің 6% микро қаржылық ұйымдардың үлесінде. Шағын несиенің шекті көлемі 20 айлық есептік көрсеткіш, яғни 61 миллион теңге. Елімізде 246 микро қаржылық ұйым бар. Свой сегмент потребителей финансовых услуг. Біз банктерге бәсекелес емеспіз, олардың өз сегменті бар. Біздің клиенттерімізді банк тәуекелі жоғары деген топқа жатқызады. Сондықтан шағын кәсіпкерлерде кассадағы айырманы жабу үшін қарыз алатын кездер болып тұрады. Біз банктердің клиенттерін өсіріп жатырмыз деуге болады. Микро қарыз алып жүргендерде төлем тәртібі қалыптасады. Кәсіпкер дамып, айналымы өскен соң банк қарызына жүгінеді. Микроқаржылық ұйымдарды қарызды оңды-солды бере-береді деп айыптайды. Егер ол рас болса, біздің мерзімі өткен портфеліміздің көлемі 6,19% болмас еді. Жалпы микроқаржы ұйымдары қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігіне жеке тұлғалар мен кәсіпкерлер үшін микрокредиттерге қол жетімділікті кеңейтетін заңнамалық түзетулерді қабылдау туралы ұсыныс жасап отыр. Бұл қандай ұсыныстар? Осы тақырыпты автокөлік құралдарын кепілге беру жөніндегі компаниялар қауымдастығының төрағасы Дулат Тастекемен талқылаймыз. Дулат мырза дәл қазір бізбен Skype арқылы байланыста тұр. Дулат армысыз, сізді біздің эфирде көргеніме қуаныштымын. Әдеттегідей әуелі байланыстың бар жоғын тексеріп алайық. Естіп тұрсыз ба? Дулат. Кеш жарық. Қайырлы кеш. Тыңдап тұрмын. Тағы да бірден ескертемін, уақыт шектеулі, сондықтан қойылған сұрақтарға нақты мүмкін болса қысқа әрі нұсқа жауап берсеңіз. Сонымен банктер неліктен шағын бизнестің өкілдеріне қарыз беруге ынтасыз? Сұхбатымызды осыдан бастайықшы. Енді бұл жерде көптеген факторлар бар. Себебі шағын микро бизнестің өкілдері өздерінің есеп жүргізу сәтінде, мысалы үшін, банктер қоятын талаптарға сәйкес келмейді. Сондықтан да, мысалы үшін, мынау басқармашылық есебі әрбір кездегі, мысалы үшін, банкке көрсететін сандары мен цифрлары дұрыс болмағаннан кейін, бұл жерде, мысалы үшін, бұрыннан қалыптасып қалған бюрократиялық аппараттың да бір нәтижесі бар. Соған сай, мысалы үшін, банктер микробизнестің нақты төлем қабілетін анықтауға көп уақытын жұмсағысы келмейді. Сондай ақ сіздер ұсынған баспасөз хабарламасында реттеуші автокөлік кепілге қойылған кезде машина сатып алуға және басқа да кәсіпкерлік мақсаттарға берілетін микрокредиттер бойынша тәуекелді бағалауда түрлі тәсілдерді қолданады делінген. Иә, сол тәсілдердің түсініксіз екені де айтылған. Нақты қай жаға қалай, мысалы, микроқаржы ұйымына борыштық жүктеме коэффициентін есептеуді міндеттемейді деген екенсіздер. Осы жағын нақтылап кетсеңіз. Енді мысалы үшін қараңыз, иә, кез келген жеке тұтынушы, жеке тұлға өзіне көлікті сатып алу мүмкін. Егер де сатып алу барысында оның ақшасы толық жетпесе, ол автонесиеге, автокредитке жүгінуі мүмкін. Осы автокредитті алу барысында, көбінесе автокредитті бізде елімізде банктер береді, осы автокредитті алу барысында ол жаңағы КДН, яғни коэффициент долговой нагрузки, немесе борышкердің міндеттемесінің коэффициенті есептелінбейді. Жаңадан ұсынылып отырған тәртіпке байланысты. Ал егер де жеке тұлға өзінің көлігін кепілдікке қойып, өзінің жеке басына тұтынушылық мақсатта немесе бизнесіне, микро шағын бизнесіне ақша алу мүмкіндігін жүзеге асырғысы келетін болса, бұл орайда қазіргі таңда мысалы үшін сол коэффициентті санау мәжбүрленіп отыр. Бұл дегеніміз микро шағын бизнестің өкілдерінің көпшілігін осы несие алу өзінің кассалық жетіспеушілік жағдайы ақшаға, қаржыға деген қол жетімділігін шектейін деп тұр. Бұған ешқандай альтернатива ұсынылып отырған жоқ. Неге? Себебі көптеген біздің микро бизнестің, шағын бизнестің өкілдері тіпті микробизнес өзін заңды тұлға ретінде тіркемей-ақ та салық кодексіне сәйкес белгілі бір бизнес түрлерін. Дулат мырза мен байланысты нашарлап кеткен секілді. Мысалы үшін, көлігі заңды тұлғаның көпшілігінің, мысалы үшін, көліктері заңды тұлға ретінде тіркелмеген. Ол жеке тұлғаның көлігі ретінде тіркелген.
Сондықтан да себебі, мысалы үшін, жеке тұлғаның көлікке төлейтін салық мөлшері де азырақ заң тұлғадан қарағанда. Осы орайда, мысалы үшін, микробизнестің өкілдерінің бұл болашақта несие алу мүмкіндіктері азаяды. Бұл дегеніміз экономикаға өзіндік тигізетін салдары бар нәрсе. Сонымен қатар, мысалы үшін, бұл шағын несие ұйымдарының көпшілігі осы бағытта жұмыс істегеннен кейін, олардың да мысалы үшін қоғамнан, мынау қор нарығынан алған қарыздары бар. Бұл енгізілетін жаңа тәртіп қазіргі таңдағы жаңа өзіңіз атап өткен 246 шағын несие ұйымының да санын қысқартуы мүмкін. Ал қазіргі таңда қалыптасып отырған геосаяси жағдайларға байланысты еліміздің банктерінің көпшілігінің қауқарсыз болып отырғанына байланысты, бұл нарықтағы аз да болса шағын бизнес өкілдерінің қаржыға деген қолжетімділігін азайтады. Түсінікті, рахмет. Құрметті көрермен, еске салайын, Skype арқылы байланыста болған автокөлік құралдарын кепілге беру жөніндегі компаниялар қауымдастығының төрағасы Дулат Тастекей. Ал біз хабарымызды жалғастырамыз.